Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Нұржан KZ. Қалайсыңдар, достар? Бүгінгі видеода сендер көптен күткен промокодты қай жерге жазу керектігін айтам. Бұл промокодты тынымсыздан тынымсыз қай жерге жазатынын айтшы деп, 320 подписчик жиналмаса да, қай жерге жазатынын айтшы деп тыным таппай отырған подписчиктер, бүгінгі видео сендерге арналады, достар. 320 подписчикке, сендерге үлкен рахмет, достар. Мен осы промокодты қай жерге жазу керектігін сендерге дәл осы кезде айтатын боламын, достар. Так что сендер осы бастан лайктарыңды басып қойыңдар. Біз видеоны бастаймыз ендеше, кеттік. Міне, достар, сендер ең алдымен Гуглға кіріп, промокод Free Fire деп жазасыңдар. Промокод Free Fire деп жазған кезде сендер іздейсіңдер. Сол кезде бірінші тұрған Free Fire Garena деген сайтқа кіресіңдер. Бұл сайттың ссылкасы описанияда болады. Сендер, міне, экранда көрсетілген эмоцияны, промокодын жазамыз. Қазір осы промокодты жазамыз. 25 май күні сіздер осы промокодты жазып, осы эмоцияны алып аласыздар, достар. Так, жазамыз. Бір қате кетпеу керек, достар, ешқандай қатесіз жазу керек. Дәл қазір жазып көрудің қажеті жоқ, я пайдасы да жоқ. Дәл қазір жазған күні «подтвердить» деп басқан кезде осылай шығады, достар. Сіздер 25 май күні жазасыздар. Түсінікті деп ойлаймын. Видео түсінікті болса